қайырлы күн баршаңызға. Бүгін біз мына қатынас және пропорция бөліміндегі пропорция және пропорцияның негізгі қасиеті тақырыбын талқылаймыз. Жалпы пропорция дегеніміз не? Бұл бізде ережесін айтып өтетін болсақ, екі қатынастың бір-біріне тура теңдігін біз пропорция деп атаймыз. А қатынас дегеніміз ол екі санның бөлінісі еді. Сонда біз былай қарайтын болсақ, мысалы А-ның Б-ға қатынасы және де мында бізде так, С-ның Д-ға қатынасы деген екі түрлі бір қатынас берілсін. Бірақ осы екеуінің мәндері бір-біріне тең болатын болса, тура тең. Онда біз мынаны толықтай пропорция деп атаймыз. Бұл жерде А және Б, С және Д олар ешқайсысы нөлге тең емес болу керек. Енді қатынастың жазылуы осы түрде, но бірінші, екінші қандай түрде беруі мүмкін? Қатынас дегеніміз ол екі санның бөлінісі, яғни екіншісі ол бөлу арқылы жазылатын болса, мысалы А-ның Б-ға қатынасы ол тең болу керек, С-ның Д-ға қатынасы. Міне бізде мынау екінші бір жазылу жолы. Бұл жерде бізде қатынастардағы сияқты алдыңғы мүше, соңғы мүше деген сияқты, бұл жерде бізде бұлардың да әрбір мүшесінің өзінің атауы бар. Ортаңғы мүше және шеткі мүше деп аталады. Бұл жердегі мынау тұрған В мен С-ны біз ортасында тұр ғой. Сондықтан біз оны ортаңғы мүше деп атаймыз. Ортаңғы мүше. Ал мынау так. А мен Д-ны біз шетінде тұрғандықтан оларды біз шеткі мүше деп атаймыз. Ал егер бөлшек түрінде жазылғанда бірінші түрін қарастыратын болсақ, мына түрін, ол жерде де дәл солай болады. А-ның Б-ға қатынасы ол тең С-ның Д-ға қатынасы деген кезде мынау А мен Д, яғни бай тұрған, оны біз шеткі мүшелері деп атаймыз. Өйткені А ең шетінде тұрады, Д ең соңында тұрады, егер бөлінді түрінде жазылатын болсақ. Бұлар бізде шеткі мүшесі. Ал мында С мен В, ол бізде ортаңғы мүше. Бізге мынадай алты қатынас берілсін. Осылардан біз пропорция құрастырып көрейік. Ол үшін бізде пропорция деген екі қатынастың бір-біріне теңдігі дейді. Онда біз мына жерден бір-біріне тең болатын қатынастарды іздейміз. Мысалы мына жерде 24-ті 6-ға бөлетін болсақ, бізде қанша шығады? 4 шығады. Так, мына жерде 9-ды 30-ға бөлетін болсақ, 0,10-нан 3 шығады. Ал мында бізде қанша шығады? 5-ті 40-қа бөлеміз. Көрейік, 5-ті бөлеміз 40-қа. Так, 0,01,50 азайтамыз 10. Так, 1,02-ден береміз. Так, 80 азайтамыз 20, тағы 1,0 алсақ, онда бізде болады 5. Той, мен мына жерде 40 деп жазуым керек еді. Сонда бізде мына жерде 0,125 шықты. Келесі 60-ты 15-ге бөлсек, бұдан 4 шығады. 10-ды 80-ге бөлсек, қанша шығады бізде? Бұл да бізде 0,125 шығады. Ал енді 27-ні 9-ға 90-ға бөлетін болсақ, бұдан 0,10-нан 3 шықты. Енді осы жерден біз қайсысынан біз пропорция құрастыруымызға болады. Так. Бірінші 4 шыққан, ол бізде 24-тің 6-ға қатынасы ол тең екен 60-тың 15-ке қатынасына. Немесе 24-тің 6-ға қатынасы ол тең 60-тың 15-ке қатынасына деп біз мынандай пропорция құрастыруымызға болады. Бұл бірінші, екінші қандай пропорция құрастыруға болады? Так, 0,13 пен 0,13-ті алайық, яғни 9-дың 30-ға қатынасы ол тең 27-нің 90-ға қатынасы. Мынау бірінші
немесе былай да жазылуы мүмкін, иә. 9-ның 30-ға 27-ның 90-ға қатынас деп мындай пропорция құруы мүмкін. Үшінші жағдайда қалай болады? 5-тің 40-қа қатынасы ол тең 10-ның 80-ге қатынасы. 5-тің 40-қа қатынасы тең 10-ның 80-ге қатынасына тең. Міне бізде 3 пропорция құрастырдық. Мыналардың барлығы бізде пропорция деп аталады. Өйткені мына бірінші қатынас пен мына екінші қатынас бір-біріне тең. Жалпы ережесі осы, екі қатынастың теңдігі ол пропорция деп аталады. Енді бізде осы бір пропорциядан неше пропорция шығаруға болады дейді. Сол жағдайды қарастырып көрейік. Мына жерді мен тазалап жіберейін кішкене. Бұнда біреуін алып қала салдық, 24-тің 6-ға, 60-тың 15-ге қатынасын. Осы бір пропорцияны алып қалды. Осыдан біз тағы неше пропорция құрастыруымызға болады дейді. Жалпы пропорция құрастырған кезде так, шеткісі мен шеткісінің орнын ауыстырсақ, бір пропорция шығады. Мысалы, 24 пен 15-тің орындарын бір-бірімен алмастырамыз. Сонда 15-тің 6-ға қатынасы ол тең так, 60-тың 24-ке қатынасына тең болады. 60-тың 24-ке қатынасына тең болады. Тексеріп көрейік. 15-ті бөлсек 6-ға. Бізде бұдан 2,15 деген сан шығады екен. Енді 60-ті бөлсек 24-ке, одан да бізде 2,15 деген сан шығады. Өздерінің калькуляторымен алып тексеріп көрулеріне болады. Бұл біреу, мынау екінші пропорция, үшіншісі. Так, енді біз не істейміз? Мынау ортаңғы мүшелерінің орындарын ауыстырсақ, онда одан да тағы бір пропорция шығады екен. Сонда 24-ті жазып аламыз. Ортаңғы мүше 6 мен 60-тың орнын ауыстырамыз. 60-ға қатынасы 6-ның 15-ге қатынасы. Енді бөліп көрейік. 24-ті так, 60-ға бөлетін болсақ, бізде қанша шығады? 0,4 шығады екен. Мынада 0,4. Дәл сол сияқты 6-ны бөлсек 15-ге, бұдан да бізде 0,4 шығады. Бұны да тексеріп көруге болады. Келесі 4-ші жағдайда біз не істейміз? Біз шеткісі мен шеткісін ауыстырдық, ортаңғысы мен ортаңғысын ауыстырдық. Енді так, бір мезетте мынау шеткісі мен ортаңғысының, мына шеткісі мен ортаңғысын орнын ауыстырсақ та болады. Яғни 6-ның 24-ке қатынасы ол тең 15-тің 60-ға қатынасы. Бұдан бізде қандай сандар шығады? Бұл жерде 6-ны 24-ке бөлсек, бізде қанша шығады? 0,125 шығады. 0,125-ке тең, мынау да 0,125-ке тең. Жалпы қарап тұрсақ, барлық қатынас бір-біріне тең болды. Онда мыналардың барлығы бізде пропорция деп аталады. Сонда басында берілген бірінші пропорциядан біз мынадай 3 пропорцияны құрастыруға болады екен. Бірінші жағдайда шеткі мүшелерін ауыстырамыз. Бірінші жағдай емес, енді жалпы біріншісін құрастыру үшін, екіншісін құрастыру үшін ортаңғы мүшелерінің орындарын ауыстыруға болады екен. Және үшінші жағдайында жаңағы ортаңғысы мен шеткісінің, шеткісі мен ортаңғысының. Ал енді бөлшек түрінде тұрған кезде ол бізде қалай болады, соны қарастырып көрейік. Біріншісі бізде қалай еді? 24-тің 6-ға тең, 60-тың 15-ке қатынасына тең. Екіншісі сонда біз мына екеуін орнын ауыстырдық. 15-тің 6-ға қатынасы ол тең 60-тың 24-ке қатынасына болды. Үшіншісі бізде мына шеткі ортаңғы мүшелерінің орындарын ауыстырдық. Сонда 24-тің 60-ға қатынасы ол тең 6-ның 15-ке қатынасына болды. Ал енді 4-ншісін мында жаза салайын. 6 мен былай орындарын ауыстырдық, мына екеуінің орындарын ауыстырдық. Сонда бізде 6-ның 24-ке қатынасы тең, мынаны да дәл сол кезде ауыстыруымыз керек. Біреуін ауыстырып, біреуін ауыстырмаса онда бізде пропорция болмай қалады. 15-тің 60-ға қатынасына тең. Міне осы төртеуін құрастырдық. Жалпы пропорция деген нәрсені түсіндік. Осы жерде пропорция дегенге тоқталып өттік. Енді мына жерде бізде пропорцияның негізгі қасиеті деген нәрсе бар. Ол не нәрсе екен? Сол жайлы айтайық. Так. Жалпы ережесін жазып қойдық, жазылуы. Міне бізде бөлінді түрінде және бөлшек түрінде, және шеткі мүшелері қайсы, ортаңғы мүшелері қайсы.
Енді біз мына пропорцияның негізгі қасиеті деген нәрсеге тоқталамыз. Пропорцияның негізгі қасиеті не былай дейді? Шеткі мүшесі мен шеткі мүшесінің мына екеуінің көбейтіндісі ол мына екеуінің көбейтіндісіне тең болады дейді. Осы екеуі бір-біріне тең болады. Сонда А бөлім А-ның Б-ға қатынасы, С-ның Д-ға қатынасында бізде А көбейтілген Д тең болады екен В көбейтілген С-ға. Жаңа нені қарастырып көрейік. Бізде қандай болды? Пропорциямыз бір кез келген санмен алып қарастырайық. Міне жаңағы бізде осының алдында қарастырған мысалымыз. Мынау бір-біріне пропорция болған. Өйткені мынадан 4 шығады, мынауысынан да бізде 4 шығады. Сондықтан бұл пропорция, енді толық мына негізгі қасиет орындалады ма? Соны тексерейік. Расымен орындалатын нәрсе ма? Шеткі мүшесі ол 24 пен 15 көбейтсек 24 көбейтілген 15. 6 көбейтілген 60-қа тең болады дейді. Так. 24-ті 15-ке көбейтсек бізде қанша шығады? 360 шығады екен. 360. Ал 6-ны 60-қа көбейтетін болсақ, одан да бізде 360 деген шығады екен. Міне бізде негізгі қасиет орындалады екен. Иә, мына қасиетіміз дұрыс екен. Так, мынауымыз бізде дәл солай 24 көбейтілген 15, бұл жерде квестик арқылы бұл тең 6 көбейтілген 60-қа. Енді осыларға қатысты қандай есептер келуі мүмкін, соны қазір қарастырып өтетін боламыз. Бірақ бұл пропорция көбінесе мәтін есептерде жиі кездеседі. Мәтін есептерді шығарған кезде осы пропорцияның көмегімен шығара салған бізге өте ыңғайлы. Сондықтан осы тақырыпты біз жақсылап ұғынып алуымыз керек. Енді бізге осы бір пропорцияның кез келген бір мүшесі белгісіз болсын. Мысалы, мына шеткі мүшесі белгісіз болсын, 15 белгісіз. Қандай да бір сан болсын. Так, x деген айнымалы қойып қояйық. Міне бізде осындай бір пропорция. 24-тің 6-ға, 60-тың x-ке қатынасы берілген осындай пропорция. Осы жерден біз шеткі белгісіз мүшесін табуымыз керек. X-тің мәні қаншаға тең болады? Сол кезде біз не үшін негізгі қасиетті айтып отырмыз? Осыны анықтауда бізге негізгі қасиет пайдаланамыз осы қасиетті. Сонда бізде қараймыз. Негізгі қасиет бойынша мына екеуінің көбейтіндісі мына екеуінің көбейтіндісіне тең болады деп жазамыз. Сонда 24 көбейтілген x тең болады 6 көбейтілген 60-қа дейміз. Сонда 24 көбейтілген x ол тең 360-қа. Осыдан біз x табу үшін не істейміз? 360-ты бөлеміз 24-ке. Сонда бізде x-тің мәні шығады, ол 15. Міне бізде белгісіз шеткі мүшесі анықталды. Яғни x ол 15-ке тең екен. Мына жерде де дәл осы Кристиг әдісін пайдаланамыз. Яғни x. X-ті 24-ке көбейтсек, 60-ты 6-ға көбейтсек, бұл негізгі қасиет. Екеуі бір-біріне тең болу керек деп жазамыз. Сонда 24 көбейтілген x тең 60 көбейтілген 60-қа, сонда бұдан бізде x тең шықты 15. Енді бір кез келген басқа бір мүшесін алып қарастырып көрейік. Сол кезде біз анықтай аламыз ба? Міне енді біз мына шеткі мүшесін алдық. Енді ортаңғы мүшесінен мысалы мынаны біз белгісіз деп алайық. Алтыны біз белгісіз. Мынау бізде пропорцияның бөлінді түрінде берілгені, ал енді бөлшек түрінде берілсе 24-тің y-ге қатынасы ол тең болады 60-тың 15-ге қатынасына тең болады. Бұл жерде де біз дәл сол қасиетті пайдалану арқылы шығара салуымызға болады. Шеткі мүшелерінің көбейтіндісі мен ортаңғы мүшесінің көбейтіндісі. Сонда y 60y ол тең болады 24 көбейтілген 15-ге. Енді y-тен не істейміз? 24 көбейтілген 15-ті бөлеміз 60-қа. Сонда 60 пен 15 қысқарады 4, 4-ті 24-ке қысқартсақ бізде 6. Міне белгісіз мүшемізді бізге тауып берді. Яғни негізгі қасиетті пайдалану арқылы шығарамыз. Бұл жерде пайдаланбай да шығаруға болады. Қалай шығарамыз? 60-ты 15-ке бөлсек 4, енді 24-ті 4-ке бөлсек 6 шығады. Бірақ біз осы қасиетті пайдалануды үйренуіміз керек. Бұл енді оңай тәсіл болған, мына жерде оңай есеп болғандықтан бізге оны пайдаланбай шығаруға да болады. Бірақ қиын жағдайлар болады. Ол кезде біз
Осы тәсілді пайдалансақ оңай шығарамыз. Мына жерде де дәл солай істеуімізге болады. Бұл да түсінікті деп ойлаймын. 60 көбейтілген Y-ке, мына шеткі мүшелер, ортаңғы мүшелердің көбейтінісі, мына 2 шеткі мүшесінің көбейтінісіне тең болады. 24 көбейтілген 15-ке. Сонда Y тең, мына 2-ні көбейтсек 360, 360-ды 60-қа бөлсек 6 шығады. Міне жауап шықты, бізге тауып берді. Ал енді осы жерде бізге белгісіз болсын, бірақ жартылай белгісіз болсын, иә. Сонда қалай болады? Соны қарастырып көрейік. Жиырма төрттің 15-ке қатынасын біз былай жазайықшы. Так, 10 қосу 5 деп алайық. Сол 15-ке қатынасы болды. Ал енді мына жеріміз біздің 60-тың, ой, 24-тің бізде мына жерде 6-ға қатынасы еді ғой. Так, 6-ға қатынасы. Ол 60-тың 15-ті біз жаңағыдай алайық. 10 қосылған 5 деп. И осы жерде бізде мынау белгісіз болсын, бесіміз. Бізге енді осыны анықтау керек. Бұл жерде де дәл сол формуланы пайдалана, негізгі қасиетті пайдалана саламыз. Шеткісі мен шеткісінің көбейтіндісі, яғни 24-тің шеткі мүше бұл жерде бізде мына жақша болып есептелінеді. Соны ұмытпау керек. Оны біз жақша түрінде алып, 10-ның x-қа қосындысы тең 60-тың 6-қа көбейтіндісінің ортаңғы мүшелерінің. Екеуін көбейтсек бізде 360 шығады. Енді біз соны 24-ке бөлуіміз керек, сонда 10 қосылған x тең 360 бөлінген 24. Сонда 10 қосылған x тең мынадан бізде 15 шығады. Ал енді x-ті табу үшін біз 15-тен 10-ды азайтамыз. Сонда x тең 5. Міне біз жаңағына белгісіз деп алған 5-імізді анықтай алдық. Бөлшек түрінде жазылса да дәл солай болады. 24-тің 6-ға қатынасы. Тең, так, біз бұл жерде енді 60-ты бөлек алып көрейікші, 60-ты қалай алуымызға болады. 50 қосылған x дей салайық. Мынауымыз 60 болу үшін бізден 10 болу керек. Яғни қазір жауабында 10 шығу керек. Так, 15-ке қатынасы. Бұл жерде де негізгі қасиетті пайдаланамыз. 6-ны көбейтеміз. 50 қосылған x-ке ол тең болады. 24 көбейтілген 15-ке. Енді 50 қосылған x тең, не істейміз біз, 24 көбейтілген 15-ті 6-ға бөлеміз. Сонда мына екеуін қысқартып 4, 15-ке бөлсек 60. Сонда 50 қосылған x тең бізде 60 шығады. Ал x-ті табу үшін біз 60-тан 50-ді азайтып тастаймыз. Сонда x тең бізде міне 10 шықты. Біздің өзіміз белгілеп алдық. Жалпы есептер осындай болып келуі мүмкін. Қайдан шықты, соны түсініп алғанымыз. Түсініп алу үшін осылай көрсетіп отырмын. Енді бізде басқаша мысалын қарастырып көрейік. Так, мына осы мысалға қатысты тағы бір мысал қарастырып көрейік. Біз мысалы 24 қалай берілуі мүмкін бізге? 20 қосылған 4 деп алайықшы, 24. Соның 6-ға қатынасы тең 60-тың 60-ты да дәл сөйтіп жазып алсақ, 20 қосылған 40 деп. Мына 60-тың 15-ке қатынасы. Мынау бізде пропорция. Өйткені бірінші жақша 24, 24-тің 6-ға қатынасы, мынау 60-тың 15-ке қатынасы деген сөз. Осы жерде бізде мысалы, мынау белгісіз осындай болып келуі мүмкін. X қосылған 4-тің 6-ға қатынасы тең X қосылған 40-тың 15-ке қатынасы деп. Бұл жерде мен x деп нені белгілеп алдым? 20-ны белгілеп алдым, иә. Екеуінде де үлкен 20, сондықтан екеуінде мен x деп белгілей салдым. Осы жерден біз осының 20-ға тең екенін анықтай алуымыз керек. Оны қалай анықтаймыз? Бізге мына нәрсе берілмейді есепте, солай ма? Мен бұны жай ғана мысал ретінде қарастырып отырмын. Есеп дәл осы күйі берілді ау. Осы жерден бізге x-ті табу керек. Сол кезде біз мына негізгі қасиетті пайдаланамыз. Шеткі мүшелер ол бізде x қосылған 4 ол. Шеткі мүшесі және 15, ол да шеткі мүшесі. Ортаңғы мүшесі 6 және x қосылған 40. Сонда мынаның мынаған көбейтіндісі, мынаның мынаған көбейтіндісі, олар бір-біріне тең болады деп біз
Теңдеу құрастырамыз. Сонда 5, 15 көбейтілген x қосылған 4. Ол тең болу керек 6 көбейтілген жақшаның ішінде x қосылған 40-қа. Енді бұл жерде біз жақшаны ашып, ұқсас қосылғыштарды біріктіріп, x-тің мәнін табамыз. 15-ті x-қа көбейтсек 15x қосылған 60 тең 6-ны x-қа көбейтсек 6x қосылған 240. 6x-ті сол жаққа өткізсем 15x азайтылған 6x тең 24 240-тан 60-ты азайтып тастаймыз. Сонда бізде мына жерде шығады 9x тең 180 шығады. Сонда x бізде тең екен 20-ға. Міне бізде жаңа екеуінде де белгісіз деп алған, x-іміз 20-ға тең болды. Орнына қойсақ қайтадан біздегі мына қатынас шығады. X-ның орнына 20-ны қояйық, мына x-ның орнына. Оған 4-ті қоссақ 24-іміз қайтадан шықты. 6-ға қатынас тең мынаған 20-ны қойсақ, 20-ға 40-ты қоссақ бізде 60-тың 15-ке қатынасы қайтадан шықты. Міне сол пропорциямыз. Бізге сонда x-тің мәні мына пропорциялар бір-біріне тура болатындай етіп тауып береді екен. Осылай негізгі қасиетті пайдалануымыз керек екен. Енді бұларға қатысты бірнеше мысалды есептер қарастырып өтейік. Міне біздің бірінші мысалымыз. Мынадай үш түрлі пропорция берілген. Осы жерде белгісіз мүше, яғни немесе x-ті табуымыз керек. Біріншісінде так. Дәл сол негізгі қасиетті пайдаланып шығара берейік. Барлығын оны пайдаланбай да шығаруға болады бірақ. Мына екеуінің көбейтіндісі шеткі мүшесінің көбейтіндісіне тең болады. Шеткі мүшесін көбейтсек бізде 4x шығады. Ортаңғы мүшелері 9-дан 8 көбейтілген 3. Екеуін қысқартсақ бізде 3. Сонда x тең так, 3-тен 8-ді бөлеміз 4-ке. Сонда бізде x тең 12-ден 8-ге тең болады екен. Бұлар бізде қысқарып 4-ке, сонда 3-тен 2 шығады екен. Міне сонда біздің x-іміз 3-тен 2-ке тең. Ал мына жердегінде дәл солай шығарамыз. X қасиетті пайдаланып 2x-ті 6-ға көбейтсек 12x, ол тең болады 5-ті 3-ке көбейтсек 15-ке. Сонда біздің x-іміз тең болу керек екен 15 бөлінген 12-ге. Сонда x тең 4-тен 5. Ол дегеніміз 1/4-тен 1-ге тең болу керек екен. Міне біз x-ті таба алдық. Келесі мынадай жағдайда. Бұл жерде де дәл солай істейміз. Шеткісімен шеткісінің, ортаңғысымен ортаңғысының көбейтіндісі деп қарастырамыз. Сонда 2/7-ні көбейтеміз. 3x қосылған 1-де, яғни бізде мына бір шеткі мүшесі қосынды түрінде берілсе, оны міндетті түрде біз жақшаға алуымыз керек екен. Сонда 9 көбейтілген 1/5-тен 1-ге. Так, 3x қосылған 1 тең болады. Мына екеуін көбейтетін болсақ, бізде 5-тен мынауымыз бұрыс бөлшек 6, 6-ны 9-ға көбейтетін болсақ 54, оны бөлуіміз керек мындағы 2/7-ге. Ол дегеніміз 10-нан 27. Сонда 3x қосылған 1 тең 5-тен 54 көбейтілген 27-ден 10 болады. 27-мен 2-ді қысқарат, мынада 2 шығады. 5-пен 10 қысқарат, мынадан 2 шығады. Сонда бізде не шығады? 3x қосылған 1 ол тең екен 4-ке. Неге? Өйткені 2-ні 2-ге көбейттік. Сонда 3x тең 1-ді азайтамыз 4-тен. 3. Сонда x тең 1. 3-ті 3-ке бөлеміз, жауабы 1. Осылай кез келген пропорцияны негізгі қасиетті пайдалану арқылы оңай тауып алуға болады екен. Міне бізде мынадай. Так. Мәтінде есеп берілген, бірақ біз бұны пропорция құру арқылы шығара алады екеміз. Енді қандай есептерді біз пропорция құру арқылы шығарамыз? Оны біз мәтіннің оқу арқылы білуімізге болады. Мысалы, мына мәтінді қарастырайық. Ұзындығы 3,5 метр темір білеушенің массасы 8/4-тен 3 кг. Осы білеушеден 2 метр қиып алғанда қалған бөлігі неше килограмм болды дейді. Қалған бөлігі неше килограмм болды? Біріншіден, бізге бір заттың толық мәлімет берілген. Бұл жерде екі затты біз бір-бірімен бір-бірі арқылы анықтауымыз керек.
бірақ соның біреуі бізге нақты берілген. Ұзындығы 3,5 метр, салмағы 8.4-3. Екіншісінің наоборот ұзындығы берілген, наоборот емес, жалпы ұзындығы берілген, да? Бірақ массасы берілмеген. Сол массасын біз табуымыз керек. Сонда бізде мына жерде мәтінге қарайтын болсақ, екі түрлі нәрсе беріліп жатыр. Біріншісі бізде метр, екіншісі килограмм берілген. Так, бірінші заттың біз метрін жазып алсақ, 3,5 метр кетті ұзындығы. Ал салмағы 8.4-3 өзінің тұсына жазуымыз керек. Міне, мынау бізде мынаншаға тең. 8.4-3 килограмм, ал ойнау метр, мынауымыз біздің мынанша килограмм деп тұр. Енді қараңдар, 2 метр қиып алғанда қалған бөлігі неше килограмм болды дейді. 2 метрді қиып алдық, значит, қалғаны қанша қалады? 3,5-нан 2-ні азайтамыз, бізде 1.5 метр қиып алған кезде оның салмағы қанша болады бізде? Белгісіз болады деп мынадай пропорция құрастырамыз. Сонда мынау массаларының қатынасы, ұзындықтарының қатынасы мына массаларының қатынасына тең болады деп біз пропорция құру арқылы шығара саламыз. Осы жерде бізде x табу үшін 3.5x ол тең болады 1.5 көбейтілген 8.4-3 ол 4 32 32 3 қосатын болсақ 35. Сонда 3.5x көбінесе бөлшек түрінде шығара салған ыңғайлырақ, 10-нан 15 көбейтілген 4-тен 35. Мына екеуін 5-ге қысқартсақ, мынада 2, мынада 7. Так, x тең, не істейміз енді? 2-ні 4-ке көбейтеміз, 8. Ал 15-ті 7-ге көбейтетін болсақ, 70, 35, 105. Міне 105. Оны бөлуіміз керек. 3.5-ке бұны біз бөлшек түрінде жазатын болсақ, 10-нан 35-ке деген сөз. Сонда 8-ден 105 көбейтілген 35-тен 10. Мына екеуі қысқарады. Бұдан 3 шығады. Мына екеуін 2-ге қысқартсақ, мынадан бізде 4, мынада 5. Сонда 4-тен 15. Ол дегеніміз сонда қанша неше килограмм болады дегенге бізде 3.4-тен 3 килограмм болады екен массасы. Қалған бөліктің массасы. Так, қайтадан түсіндіріп өтейін. Бірінші массасына қатысты, ұзындығына қатысты толық мәліметтерді тура бірінің астына бір жазылу керек. Мысалы, мына жерге біз метр жазып алып, мына жерге біз килограммды жазып жібермеуіміз керек. Пропорция құру үшін ұзындықтың астына ұзындықты, килограмм астына килограмды құрып, одан біз пропорция құрдық. Яғни ұзындықтарының қатынасы ол массалардың қатынасына тең деп. Тағы да осыған ұқсас бірнеше мысалдар қарастырамыз. Міне мынадай тағы да бір мысал. Тракторшы жыртуға тиісті жердің 76%-ын жыртқанда 6 гектар жер жыртылмай қалды. Тракторшы барлығы неше гектар жер жыртуға тиіс еді дейді. Жалпы оның жыртуға тиісті барлығы 100% болатынын білеміз. Егер барлығын толық жыртып бітірсе. Так, ол бірақ қанша процентін жыртты дейді? 76% уже жыртылып болды дейді. Енді қалғаны қанша процент дегені бізге белгісіз әлі. Бірақ 6 гектар қалды дейді, жыртылмай қалды. Барлығы неше гектар? Мынаның барлығы бізде қанша гектар екенін табу керек. Біз былай істей саламыз бұл жерде. Барлығы бұл 100% екенін білеміз. Бірақ қанша гектар екенін білмейміз. Ал мынауымыз біздің жыртылғаны 76 болса, қалғаны қанша процент екенін анықтап, біз 6-ның қанша процентке тең екенін анықтай аламыз. Так, 24 гектар болады екен. 100-ден 76-ны азайтамыз. Мынау бізде 24%. Міне бізде шықты. Так, гектар берілген және процент берілген. Бірінші біз 6 гектарды жазып алайық. 6 гектарымыз ол қанша процент? 24%. А бізге табу керек барлығы қанша? 100% барлық жерді табу керек қой. Ол бізде белгісіз, яғни x. Міне бізде бәрін дұрыстап жазалық. X гектар. Гектардың астына гектарды, проценттің астына процентті. Енді ол гектарларының қатынасы проценттерінің қатынасына тең болады деген мынандай біз пропорция құрастыра саламыз.
Енді осы пропорцияны мына жерге жаза салайын. Так, шеткі мүшелер мен ортаңғы мүшелердің көбейтісі тең болады, иә? X-ті 24-ке көбейтеміз, 24x ол тең так 6 көбейтілген 100-ге. 600-ге, сонда x тең 6 көбейтілген 100-ді бөлеміз 24-ке. Екеуін қысқартсақ 4, мына бізде 100 еді, 100 бен 4-ті қысқарта саламыз, мында бізде 25. Сонда x бізде тең 25-ке. 25 гектар. Сонда бізде барлығы 25 гектар болған екен. Міне жалпы түсініп отқан болармыз. Ненің астына не жазылу керек, қалай анықталу керек. Тағы да қарастырайық мысалдар. Так, мынадай үш мысал. Өзенде жүрген сал 9 сағатта 25,2 км қашықтыққа барады. Осы өзенде жүзген сал 36,4 км қашықтыққа неше сағатта барады деген бірінші мысалымыз. Бұл жерде салдың жылдамдығы өзгермейді, бірақ қашықтығы өзгерген кезде оның алыс қашықтыққа жету уақыты да үлкенірек болады. Сондықтан бұл жерде пропорция құрастырамыз. Біріншіден бізге уақыт берілген, және не берілген? Арақашықтық S берілген километр. Енді біріншісі 9 сағатта 25,2 километрге барады екен. Ал осы өзенде жүзген сал километр беріліп тұр екен, сондықтан біз арақашықтыққа жазамыз. 36,4 километрді қанша сағатта барады? Белгісіз X. Міне бізде пропорция шықты. Екеуін бір-біріне, яғни уақыттарының қатынасы ол арақашықтықтардың қатынастарына тең болады дейміз. Сонда x-ті табу үшін біз не істей саламыз? Мына екеуін көбейтіп алымына жазамыз. Яғни 9 көбейтілген 36,4 бөлімінде бізде 25,2 деп осыны есептеп таба саламыз. Сонда жауап шығады. Жауабы 13 шығады екен. Яғни 13 сағатта біз 36,4 км қашықтыққа барады екенбіз. Так, екінші мысалды қарастырып көрейік. Бұл жерде де солай. Ара қашықтықпен уақыт берілген екен. Сондықтан да S мен D-ны қалдыра салайын. Қалғанын жазып шығайық. Біріншісі, пойыз 245 км қашықтыққа 3,5 сағат жүреді екен қашықтықта. Пойыз осы жылдамдықпен 336 км қашықтықты неше сағатта жүреді? Дәл жаңағы есеп ұқсас бір-бірімен, тек қана сандарында ғана айырмашылық. Так, 3,5 сағатта 245 км жүреді екен. Ал енді 336 км-ді қанша сағатта жүретінін табу керек. Міне бізде пропорция тең x-ті табу керек. Так, x-ті табу үшін біз негізгі қасиет пайдалана саламыз. Шеткісі мен шеткісін көбейтеміз. Ол 3,5 көбейтілген 336. Енді оны біз ортаңғысы мен ортаңғысын көбейтілген кезде x 245 x шығады. Сосын 245-ке біз бөлеміз, соны бірден жаза салайық. 245-ке бөлу деп. Енді жауабын анықтайық. Тең 4,8 сағат шығады екен. Келесі мысалды қарастырайық енді. Бұл жерде бізде так, масса және екеуі де масса екен, бірақ біз бұл жерде масса деп алмаймыз, не деп қарастырып аламыз. Бұл жерде нені қандай-қандай заттар берілген? Картоп берілген және крахмал алынған. Бір оқып көрейік. 28 кг картоптан 5,16 кг крахмал алынды. 35 кг картоптан неше кг крахмал алынатынын табу керек. Бірінші бізде 28 кг картоп, содан біз 5,16 кг крахмал алғанбыз. Енді 35 кг картоптан қанша крахмал аламыз? Белгісіз. Пропорция картоптардың массасының крахмалдардың алынатын крахмалдардың массасына қатынасы тең болады деп пропорция құрастырамыз. Сонда x-ті табу үшін біз былай істей саламыз.
X-ке қарама-қарсы тұрған ол. Кристика әдісі бойынша онда 28 бөліміне жазамыз да, ал мына екеуін алымына жаза саламыз. 35 көбейтілген 5.6. Екеуін де 7-ге қысқартуға болады екен. Мынада 4, ал мынада бізде 5 болады екен. 5.6-ны бөлеміз 4-ке. 1.4-ті 5-ге көбейтсек, бізде тең 7 шығады екен. Яғни 35 кг картоптан 7 кг крахмал алынады екен. Енді біз мынадай екі тақырыпты қарастырайық. Тура пропорционал тәуелділік және кері пропорционал тәуелділік. Бұларды пропорция арқылы шығарамыз. Бірақ тура пропорция мен кері пропорционал тәуелділікті қалай ажырата аламыз? Сол нәрсені түсінуіміз керек. Қазір мен олардың әрқайсына екі түрлі мысал келтіремін. Бөлек-бөлек. И содан біз ажырата алуымыз керек. Бұл жерде енді есеп берілген кезде біз оған несіне берілгенде тура пропорция, кері пропорция деп ешқандай бізге мәлімет берілмейді. Біз оны өзіміз мәтінді оқып и оның қайсына жататынын біз ажырата алуымыз керек. Енді қазір бір мысал тура пропорция қарастырайық. Тура пропорция дегеніміз қандай да бір мүшесін арттырған кезде екінші мүше дәл солай артады, немесе бір мүшесін біз кеміткен кезде екінші мүшесі де дәл солай кемитін болса, онда ол тура пропорция болады. Яғни плюс артқан кезде екіншісі де арту керек, кеміген кезде екіншісі де кему керек. Мысал ретінде біз жаңа бір нені қарастырдық. Мысалды ұзындық пен массасын қарастырдық. Соған қатысты есеп болды. Енді біз бір мысал қарастырайық. Баға және салмағы деген бағасы. Және салмақ. Біріншіден бізде 1 кг алма дейік. Ол бізде 200 теңге тұрсын. Енді қарайық. Біз осы жерде кез келген бір мүшесін деген ол бағасын, немесе салмағын көбейтетін болсақ, онда оның бағасы да көбейді. Бағасын көбейтсек, біз салмағы да көбейді алманың, көбірек алма сатып аламыз. А керісінше бағасын азайта берсек, біз онда аз алма сатып аламыз. Мысалы қарайық. Салмағын көбейтейін, яғни плюс мына 2 кг болсыншы. 2 кг болса, оның бағасы қанша теңге болады құны? 400 теңге болатын, ол түсінікті бізге. Ал енді тағы да қараңдаршы, сонда бізде не істеді? Бағасы да артты, қосылды. Тағы да бір рет мен көрейін. 4 кг болсын. Сонда бізде қараймыз. Ол қанша теңге болады? 1 кг 200, 4-ке көбейтсек, бізде 800 теңге болады екен. Міне. Бұл жерде біз бағасы тағы да, салмағы тағы да арттырдық. Сол кезде бізде бағасы да артып отыр. Енді біз кемітсек, қараңдар, қандай да бір мүшесін, міне. 3 кг болсын, яғни 4 кг-дан 3 кг-ға біз азайтып отырмыз, қараңдар. Сол кезде бізде бағасы қалай өзгереді мынаның? 3 кг-ымыз біздің 600 теңге болады. Міне бізде бұл жерде де бізде баға не істеді? Азайып отыр. Яғни тура пропорция дегеніміз қандай да бір мүшесін арттырғанда немесе кеміткен кезде екінші мүшесі де дәл солай артып немесе кемитін болса, онда біз оны тура пропорция деп қарастырамыз. Міне көрейік тағы да мысалы 5 кг-ымыз ол қанша теңге болады? Белгісіз x деп алайық. Пропорция шықты міне. Мына екеуін пропорция құрастыра саламыз. 3 кг-ымыз 600 теңге, 5 кг-ымыз белгісіз. Ол кезде біз тура пропорцияны жаңағы кристика әдісімен немесе негіз қасиетті пайдаланып шығара салдық. Шеткі мүшесімен шеткі мүшесін көбейтінсе, ортаңғы мүшесімен ортаңғы мүшесін көбейтінсе тең деп. Сонда x тең x-ке қарама қарсы тұрған 3-ті бөліміне жазып, алымына 600 көбейтілген 5-ті жазамыз. 600-ді 3-ке қысқартсам 200 шығады, 200-ді 5-ке көбейтсе 1000. Сонда 5 кг-ымыз біздің 1000 теңге болады деген. Міне. Тура пропорцияның есебін біз жаңағы негіз қасиетті пайдаланып шығара беруімізге болады екен. Ал енді кері пропорционал тәуелділік болған кезде біз негізгі қасиетті пайдаланбай тұрып басқа бір нәрсе істеуіміз керек. Оны мен қазір көрсетейін. Мысалы бұл жерге біз
Арақашықтығымыз біздің, мысалы, былай алайық, 180 километрге қатысты нәрсені алайық. Километр. Осыған қатысты нәрсені алайық. Осыған қатысты уақытты алайық, осыған қатысты жылдамдықты алайық. Сонда қараймыз енді. Қараңдар. Керісінше істейінші. Бірінші жылдамдықты, екінші уақытты жазып көрейін. Так. Жылдамдық және уақыт берілсін. Былай істейік. 180 километр қашықтықты біз 30 километр сағат жылдамдықпен жүретін болсақ, қанша сағат жүреміз? 180-ді 30-ға бөлсек бізде 6 сағат жүреді екенбіз, иә? Енді біз былай қарастырайық. Так, жылдамдығын мен тағы да бір рет арттырып көрейін. Қаншаға арттырайын? 60 екі есе арттырайын. 60 километр сағат жылдамдықпен жүретін болса, қанша сағат жүреді? Иә, 180 километрді 60 километр сағат жылдамдықпен қанша сағат жүре аламыз? 180-ді 60-қа бөлсек, бізде тең 3 сағат жүреді екенбіз. Міне, бізде қараймыз. Мында басында 6 сағат еді. Енді біз жылдамдықты арттырдық, яғни 30 километр сағатқа тағы да 30 километр қосқан кезде 60 километр сағат жылдамдықпен жүретін болсақ, онда біздің уақытымыз керісінше не істейді деген? Азая деген. Сонда бізге кері пропорционал тәуелділік дегеніміз қандай да бір мүшесін арттырған кезде немесе кеміткен кезде екінші мүшесі, яғни арттырған кезде кемиді, ал кеміткен кезде керісінше артады, артатын болса, онда біз оны кері пропорционал тәуелділік деп қарастырамыз. Қараймыз тағы да, егер 90 километр сағат жылдамдықпен жүрсе, онда 180-ді 90-ға бөлсек бізде 2 сағат жүреді. Біздің жылдамдығымыз 60-тан 90-ға біз тағы да арттырдық. А бірақ біздің уақытымыз 3-тен 2-ге тағы да азайып отыр. Ал керісінше мен уақытты көбейтіп көрейінші, қанша сағат дейін? Мысалы 5 сағат деп қарастырайын. 5 сағат жүру керек болса 180 километр. Онда жылдамдығы қандай болады? Мен мысалы мына жерде 2 сағаттан 5 сағатқа арттырып отырмын ғой. Енді 180-ді біз бөле саламыз 5-ке. Так, 3-тен жалпы 36 болады екен. Сонда 36 километр сағат жылдамдықпен жүрсе, біз 5 сағат жүреміз деген сөз. Сонда міне 90-нан кейін біз неге өзгеріп жатырмыз? Міне азайып жатыр 90-нан 36-ға. Ал уақытымыз керісінше көбейіп жатыр. Ережесі осы ғой енді. Арттырған кезде. Екінші, мысалы жылдамдықты арттырған кезде екінші мүше бізде ол уақыт кемиді. Ал керісінше жылдамдықты кемітетін болсақ, бізде онда уақыт артады. Осыны біз кері пропорция деп қарастырамыз. Енді кері пропорцияға бір мысал қарастырып көрейік. Міне. Так, 90 километр сағат жылдамдықпен 2 сағат жүреді. Ал енді 5 сағат жүру үшін оның жылдамдығы қандай болу керек? X белгісіз. Бізге 36 сағатын өзіміз ойша таптық енді. Бірақ негіз қасиетті пайдаланып шығармас бұрын осы жерде біз бай негіз қасиетті пайдаланып шығарып көрсек, міне қараңдар, иә. Баланы мынаған көбейтіп. X-ке қарама қарсы тұрған 2, 90-ды 5-ке көбейтеміз. 90 көбейту 5 деп. Сонда бізде шығады мында 45. 45-ті 5-ке көбейтіп жіберсек 225. 225 километр сағат жылдамдықпен жүру мүмкін емес қой, 5 сағатқа жету үшін. Сондықтан біз кері пропорцияда мына әдісті пайдалана алмайды екенбіз. Оны пайдаланбас бұрын біз бір амал жасауымыз керек. Кері пропорцияны шығару үшін біз так не істейміз? 90 километр сағат жылдамдықпен 2 сағат жүреді дедік. Ал енді 5 сағат жүру үшін қандай жылдамдық болу керек? X. Осы жерде біз так пропорция арқылы шығаруымыз үшін олардың кез келген мүшелерін орындарын ауыстырамыз. Шеткісімен ортаңғысының немесе ортаңғысымен шеткісінің. Мына екеуінің орнын ауыстырамыз немесе мына екеуінің орнын ауыстырамыз. Екеуін қатар ауыстырмаймыз. Екеуін қатар ауыстырсақ мына пропорция өзгеріп кетеді. Сондықтан біз былай істейміз. Так, мына екеуінің орнын ауыстырып алайық. Сонда 90 мың тұсына біз 5 сағатты жазып,
Ал x-тің тұсына біз x сағат жазып, енді біз осыны пропорция құру арқылы деп жары салсақ болады екен. Сонда x табу үшін біз не істейміз? 90-ды көбейтіп 2-ке бөлеміз 5-ке. Кейін қысқартсақ 18, 18-ді 2-ке көбейтеміз. 36 шығады екен. Міне сонда біз кері пропорцияны шығаратын кезде шеткі мүшесі мен ортаңғы мүшесінің орнын ауыстыруымыз керек. Біреуін ғана. Сонда бізде кері және кері пропорцияның шығару жолы шығады екен. Енді біз мысалдар қарастырып көрейік осыған. Міне бізде мынадай бір есеп. Осыны біз бірінші анықтап алуымыз керек. Тура пропорция немесе кері пропорция екен. Бірдей уақыт аралығында велосипедші 20 км қашықтыққа барғанда, мотоциклші 52 км қашықтыққа барады. Велосипедші 25 км қашықтыққа барғанда, мотоциклші неше км қашықтыққа барады дейді. Бұл жерде біз екі нәрсені түсініп тұрмыз. Велосипедші және мотоциклші. Велосипедші және мотоциклші. Велосипедшіміз 20 км қашықтыққа барған кезде, біздің мотоциклшіміз 52 км қашықтыққа барады. Енді қараймыз. Велосипедші 25 км қашықтыққа барғанда дейді. Яғни біз 20-дан 25-ке не істеп жатырмыз? Артқызып жатырмыз, жүретін жолымызды. Онда осындай қашықтыққа велосипедші жеткен кезде мотоциклшының да несі жүрген жолы азая ма немесе көбейе ма? Сол нәрсені түсініп алуымыз керек. 52-ден қараңдар, 20 км-де 52-ге жетсе, 25 км-де ол одан да көпке жетеді. Сондықтан бізде мына жерде бізде оның жүрген жолы артады. Сонда қараймыз. Бір мүшесі артқан кезде екінші мүшесі артатын болса, онда біз бұны тура пропорция арқылы бірдесін шығара береміз. Екеуін тең деп қарастырамыз. Сонда x тең 20-ны бөліміне жазсақ 52 көбейтілген 25. Екеуін 5-ке қысқартамыз. Мында бізде 4, мында 5. Сосын 4 пен мынаны қысқартамыз. 13. 13-ті 5-ке көбейтсек 65 км қашықтыққа барады екен деп осылай шығара саламыз. Келесі мысалымыз. Тағы да бір мысалымыз. Станокта сағатына 60 бөлшек даярланса, тапсырма 5 сағатта орындалады. Осы станокта сағатына 60 бөлшек даярланса, тапсырма неше сағатта орындалады? Енді бұл жерде бізде жұмыспен не берілген? Уақыт берілген. Яғни жұмыс және уақытты т деп белгілесе алайық. Қараңдар, 108 бөлшекті даярласа станокта, онда жалпы сағатына 108 бөлшек дайындайтын болса, 5 сағатта бітіреді екен. Ал енді бізге сұрақ, 60 бөлшек дайындайтын болса 1 сағатта, онда біздің жұмыс мөлшеріміз азайып кетті, иә? 108 бөлшек дайындайтын едік, енді қазір 1 сағатта 60 бөлшек дайындаймыз. Онда біз тиісті жоспарды, яғни 5 сағатта орындайтын жұмысты біз қанша уақытта орындайтынымыз табуымыз керек. Белгісіз. Енді қараймыз. Мына жерде бізде бөлшегімізді азайтқан сайын сағатында жасайтын бөлшекті, онда біздің уақытымыз не істейді? Бұл не деген сөз? 108 деген ол жылдамырақ істеу. Ал 60 деген ол баяу істеу. Жылдам істеген сайын біз үйге жылдамырақ қайтамыз. 5 сағат істеп жұмысты қайтып кетеміз. Ал егер 60 бөлшек дайындайтын болса, онда біз 5 сағат емес, одан да көп уақыт біз жұмыста қалып, бөлшектің бәрін бітіріп, содан кейін қайтуымыз керек болады. Сонда бізде мына жерде уақыт жұмсалатын уақыт көбейеді. Міне бізде кері пропорция орындалып тұр. Яғни біз кері пропорцияны анықтаған кезде өзіміз кішкене анализ жасаймыз осы есепке. Былай болғанда қалай болады? Бөлшектерді көбейткенде уақытымыз азая ма, немесе көбейе ма, соған қараймыз. Біз уже түсіндік, иә? Мына жерде біз бөлшектің санын азайтқан сайын сағатына жасалатын бөлшек. Онда біздің бүкіл тапсырманы орындауға кететін уақытымыз көбейе беретінін түсініп отырмыз. Бір нәрсені кеміттік, екінші нәрсе бізде артып жатыр, уақытымыз артып жатыр. Сондықтан бұл жерде біз пропорцияны шығармас бұрын біз пропорцияда бір мүшесін ауыстырып жазамыз. Біріншісі бізде 108-дің 60-ға деген қатынас болса, екіншісін біз керісінше мына екеуінің орнын ауыстырып жазамыз. 5-тің орнына x-ті жазып, x-тің орнына 5-ті жазып, былай ауыстырып, енді осыны біз негізгі қасиет бойынша шығаруға болады. Сонда x тең өзіне істейміз 60-ты бөліміне 108 көбейтілген 5.
Екеуін қысқартамыз. 12. Так, қанша шығады бізде? Міне. Алпыс бөлшек дайындайтын болсақ сағатына, біз онда бүкіл тапсырманы орындау үшін 9 сағат жұмыс істеуіміз керек екен. Уақытымыз көбейді. Так, бірінші бұрқақ минутына 250 литр су атқылап резервуарды 30 минутта толтырады. Екінші бұрқақ осы резервуарды 50 минут уақытта толтырады. Бірінші бұрқақ минутына неше литр су атқылайды? Бұрқақ дегеніміз ол бізде жаңа фонтан дейміз да солай, резервуарды толтыру уақытысы берілген және минутына ағатын қанша литр ағатын берілген, ол деген жылдамдық ретінде қарастырсақ болады, минутына 250 литр. Ал екіншіміз бізде уақыт берілген деп. Негізі так, қазір бір нәрсені айтып өтемін осыларға қатысты. Бірінші жылдамдығын қарастырайық. 250 литр минутына ма? Минутына 250 литр құя деген, ал барлығын толтыру үшін бізге 30 минутқа жет екен. Ал енді екіншіміз керісінше 50 минут толтырақ, онда оның жылдамдығы қандай? Белгісіз. Енді осы жерде қарайық. Жылдамырақ, яғни көбірек құятын болсақ, 250 литр, 30 минут жұмсайды екенбіз. 30 минут. Ал енді уақытымыз көбейіп кететін болса, ұзақ уақыт құятын болсақ, біз онда біздің жаңағы фонтанымыздың бұрқақтың құю жылдамдығы әлсіз деген сөз. Значит, ол 250-ден де аз құяды деген сөз минутына. Сондықтан бұл жерде ол минус, ал мына жерде бізде наоборот көбейіп жатыр. 30-дан 50-ге, ал мына жерде 250-ден минус қандай да бір санға келіп жатыр. Сонда бұл кері пропорция. Жаңа айтамын деген нәрсе, бұл кері пропорция, ол көбінесе кері пропорцияға тәуелді. Уақыт пен жұмысқа байланысты есептерде, жылдамдық пен уақытқа, жұмысқа байланысты есептерде көп кездеседі. Мысалы, мынаны қарастыратын болсақ, енді жылдамдық пен уақыт деп қарастыруға, немесе жұмысқа берілген есептеуге де болады. 250 литр су атқылап құятын болса, 30 минутта. Ал одан аз болса, ол 50 минутта құяды дейді. Енді біз осыны пропорция арқылы шығарамыз. Так, бұл жерде енді мына екеуінің орнын ауыстыра салсақ та болады. Кез келген екеуінің орнын ауыстырамыз. Бірдей емес бірақ. 250-тің орнына біз так x-ті жазайық. X-тің 250-ге қатынасы, ол тең 30-дың 50-ге қатынасы деп. Сонда x тең 250 мен 30-ды көбейтіп 50-ге бөлеміз. Екеуін қысқартсақ, 5-5-ті 30-аға көбейтсек, 150 литр минутына құяды екен деп біз осы есепті шығардық. Келесі тағы бір мысал. Ыстық күні 6 орақшы ыдыстағы сусынды 8 сағатта ішті. Осындай ыдыстағы сусынды неше орақшы 3 сағатта ішеді дейді. Так, қараймыз, мынадай бір. Бір сусын болсын. Так, осы сусынды бізде 6 орақшы, осы сусынды қанша сағатта? 8 сағатта ішеді екен. 6 орақшы болса. Ал енді дәл сол сусынды қанша орақшы? 3 сағатта ішетін табу керек. Сонда бізге орақшы мен так сағат берілген екен, соған қатысты жазылған енді. 6 орақшы 8 сағатта, ал қанша орақшы бізде 3 сағатта ішеді? Енді біз бұны анықтап алайық, тура ма әлде кері ма? Өздеріңде ойланып көрулеріңе болады кішкене видеоны тоқтатып. Енді мен айта берейін. Так, біріншіден біз бір нәрсені түсініп алайық. Бір бөтелке суды 6 адам болып ішсек 8 сағатта ішеміз. Ал оны тезірек бітіру үшін біздің адам саны қандай болу керек?
суды тезірек ішіп тастау үшін адам саны бізде көбірек болу керек. Енді біз бір нәрсені түсініп отырмыз. Қараңдар, ішу уақытысы азайып жатыр 8-ден 3-ке. Ал онда бізде соны тез ішу үшін бізде адам саны қандай болу керек? 6 орақшыдан көбірек болу керек деп, міне бізде бұны тағы да кері пропорция арқылы шығаруымыз керек болады. Бұл жерде де біз орындарын ауыстырып аламыз. 6 мен x-тің орнын ауыстырсақ, x-тің 6-ға қатынасы, ол тең 8-дің 3-ке қатынасы. Осыдан біз x табатын болсақ, x тең 6 көбейтілген 8 бөлінген 3 тең 2, 2-ні 8-ге бөлсек 16. Значит, 16 адам болса, 3 сағатта бітіреді екен. Моторлы қайық өзенде ағыспен жүзіп А пунктінен Б пунктіне 2,5 сағатта барады, 3 сағатта қайтады. Моторлы қайықтың ағыспен жүзгендегі жылдамдығы 20,4 км/сағ. Ағыс жылдамдығын табыңыз дейді. Біріншіден біз неге 2,5 және 3 сағат екенін түсініп алайық. Ағыспен жүрген сайын оның жылдамдығы не істейді? Артады, иә, ағыспен жүрген кезде. Ал ағысқа қарсы жүрген кезде ол өзеннің жаңағы ағыс жылдамдығы оған кедергі келтірген себепті ол ұзақ уақыт, яғни жылдамдығы азаяды, бірақ жету уақытысы сағат ұлғайып кетеді, ұзақ уақытта жетеді. Енді біз осыларға қатысты мынандай нәрсені жазып алайық. 2,5 сағат жүреді екен қайтқан барған кезде, ал қайтқан кезде 3 сағат жүреді. Екеуде сағат уақыт берілген. Ал енді жылдамдықтары берілген екен. Қараңдар, моторлы қайықтың ағыспен жүзген кездегі дейді. Ағыспен деген ол қайсысы болады? Ағыспен жүрген кезде, яғни ол барған кездегі жылдамдығы деген сөз, иә. Барған кезде біз 2,5 сағат жүрдік, сондықтан бізде 20,4 километр сағат. Біз жаңағыны айттық. Мына жерде бізде түсінікті өзі уақыт бізде көбейіп жатыр. 3 сағатқа ұзап. Енді қараймыз. Жылдамдықтары қандай болады деді, иә? Барған кезде ол жылдамырақ барады деді, өйткені ол өзен ағысымен жүреді, жеңіл оған жүру. Ал қайтқан кезде ағысқа қарсы жүргендіктен оның жылдамдығы азаяды. Значит, мына 20,4-тен аз болады. Сонда мына жерде бізде кемейді деген сөз. Бұл да бізде тағы да кері пропорцияға есеп. Так, орындарын ауыстырамыз. Біріншісін орнына ауыстыра салайын. 3-тің 2,5-ке қатынасы, ол тең 20,4-тің x-ке қатынасы. Сонда x тең не істейміз біз? 20,4-ті 2,5-ке көбейтіп 3-ке бөлеміз. Сонда бізде так 17 шығады екен. Бұл бізде енді біз бұл жерде бір нәрсені түсінуіміз керек. V ағыспен жүрген жылдамдық берілген, ол 20,4-ке тең. Ал енді V ағысқа қарсы жылдамдықтар, ағысқа қарсы жылдамдық 17 км сағатына екен. Бірақ бізге ағыс жылдамдығын табыңыз дейді. Ағыс жылдамдығын табудың мынандай бір формуласы бар, иә. V ағыспен жүрген жылдамдықтан азайтамыз V ағысқа қарсы жылдамдық, сосын оны 2-ге бөле саламыз. Сонда 20,4-тен азайтамыз 17-ні, сосын оны 2-ге бөлсек бізде ағыс жылдамдығы шығады. Так, азайтатын болсақ 3,4 12-ге бөлу, ол 1,7 километр сағатына екен. Мынау бізде өзен ағысының жылдамдығы. Тапсырманы 30 жұмысшы 6 күнде орындайды. Тапсырманы межелеген күннен бұрын орындау үшін жұмысшылар саны 20%-ке арттырылды. Тапсырма неше күн бұрын орындалды? Так, неше күн бұрын орындалған табу үшін бізге бай берілген екен. 30 жұмысшы 6 күнде орындайды екен. Енді бізге жұмысты межелеген күннен бұрын дейді, тезірек орындау керек. Сол себепті жұмысшылар санын 20%-ке арттырды дейді. Бізде барлығы 30 жұмысшы еді, оның 20% деген 0,2-ге көбейтсек 6 жұмысшы тағы қосылады. 30 жұмысшы 6-ны қоссақ 36 жұмысшы болады. Олар қанша күнде орындайды? Соны табуымыз керек. Тағы да қарастырамыз. Бізге жұмысшылар саны артты, ал жұмыс істеу уақытысы азаяды. 6 күн емес, одан да тез күнде бітіруімізге болады 36 жұмысшымен. Бұл кері пропорция, сондықтан так, 36-ның 30-ға қатынасы деп орындарын ауыстырдым. Тең
6-ның x-ге қатынасы. X табатын болсақ, x тең. Так, x-ге қарама қарсы тұрған 36. Так, 30 көбейтілген 6 деген қысқартамыз. 6, 6 мен 30-ды қысқартса, мұнда 5. Сонда 5 күнде орындайды екен. 36 жұмысшы 5 күнде бітіреді. Сонда тапсырма неше күн бұрын орындалды дейді. Басында біз 6 күн орындаушы едік. Сосын 6 жұмысшы келгеннен кейін 5 күн орындады. Сонда 1 күн бұрын ерте бітіреді екенбіз жұмысты. Жалпы түсінікті деп ойлаймын. Кері пропорционал тәуелділік. Қалай ажырату керек екенін айттым ә? Оны біз есепте мысалы мына жерде бізге ешқандай мынау кері пропорция деп еш нәрсе айтылып тұрған жоқ. Сондықтан оны өзіміз қараймыз. Мынау сияқты плюс минус артады ма, кемейді ма, сол нәрсені анықтай алуымыз керек. Мәтінді түсінуіміз керек, өмірдегі жағдаймен салыстыра білуіміз керек. Одан кейін біз оны жаңағы шығару жолымен шығара береміз. Ал егер бұл кері пропорция болмаса, біз орындарын ауыстырмастан мына жерде дәл осылай пропорция құрастырып шығара беруге болады. Сонда бізде не болады ол жерде? Так, x тең 36 көбейтілген 6 бөлінген 30 деп былай бірдесінен шығара береміз. Егер ол тура болса, ол жай ғана мысал. Енді біз проценттерге қатысты есепті пропорцияны пайдалану арқылы шығаруды қарастырып өтейік. Міне, мынадай нәрселерді келтіріп қойдым. Проценттерге берілген есептерді пропорцияны пайдаланып шығару осы бөлімге келіп, бұл 7-ші сыныбына. 7-ші тақырыбы қатынас және пропорция тақырыбының. Енді бұл жерде бізде өзі үш-ақ түрлі есеп бар еді ғой. Біз оның алдында екеуін өттік проценттерге байланысты есептерде. Так. Және екі санның пропорцияны пайдаланып, екі санның процент қатынасын табу. Процент, екі санның процент қатынасын жақында ғана өттік, осыдан алдыңғы сабақта ғана. Енді біз санның, берілген санның пропорциясын табу. Бұл жерде біз санды бірінші процентті 100-ге бөліп, өзінің табу ережесін айтып өткен болатын, 100-ге бөліп санға көбейтеміз деді. Осы үш мысалға қатысты, мына үш мысалды алып қарастырып көре салайық. Содан өзі түсінікті болады барлығы. Мысалы, мына жерде бізде сыныпта 30 оқушы оқиды. Бұл өзі түсінікті, бізде мынау 100%-ке тең нәрсе берілді. Бұл сонда мына бірінші есеп, бұл бізде санның берілген санның процент табу деген сөз. Оның ішінде 40%-ы қанша оқушы қыздар екенін белгілі, сыныпта неше қыз бар. Осы 40% қаншаға тең екенін табу. Бұл жерде де дәл жаңағы пропорцияны шығарғандағыдай шығара саламыз. Оқушының астына оқушыны, проценттің астына процентті, қай санға қай процент тура келетін. Бірінші қараймыз. 30 оқушымыз бұл 100%-ке тең деп қарастырамыз. Өйткені бір сыныптың толық оқушылар саны ғой. Ал екіншісі 40%-іміз ол қыздар. Қаншаға тең ол? X деп алсақ, X-ті табу үшін біз не істейміз? Кәдімгі тура пропорция. Бұл жерде орындай саламыз 40-ты 30-ға көбейтіп 100-ге бөлеміз. Сонда мына 0 мен мына 0-ды қысқартып жіберуге болады. Мына мен мынаны 4 көбейте 3 қалады. Ол 12 бұл қыздардың саны. Міне біз берілген санның процентін табуды, яғни пропорция құру арқылы шығаруымызға болады екен бұл. Екінші, проценті бойынша санды табу дейді. Яғни қандай да бір санның проценті беріледі. Оператор бірінші күні шығарманың 24 бетін терді. Бұл деп мына 24 бетке қатысты нәрсені айтып жатыр. Осы бұл деген сөзде көп қателесіп кетеді оқушылар. Яғни мына 24 бетіміз шығарманың барлық бетінің 30%-ын құрайды дейді. Значит, мына 30% ол 24 бетке тең деген сөз. Бұл деген сөз арқылы түсіндім. Шығармада неше беттен тұрады? Яғни неше бет дегеніміз ол 100% қаншаға тең деген сөз ғой. Неше 100% белгісіз. Ал шығарып көрейік мында. Сонда бізде болады. Былай жазамыз. Беттерді жазамыз. 24 бетіміз ол бізде 30%-ке тең. Ал 100%-іміз ол бізде белгісіз x. X-ті табу үшін біз не істейміз? 24-ті 100-ге көбейтіп 30-ға бөлеміз. Мына 0-мен мына 1-0-ді алып тастаймыз. 3 пен 24-ті қысқартсақ, мында 8. 8-ді 10-ға көбейтсек 80. Значит, 80 бет бар деген сөз жаңағы шығармада. 80 беттен тұрады.
Так, бұл бізде екінші есебіміз бұл бізде мынау екіншісіне қатысты болды. Көріп тұрғанымыздай қараңдар, иә. Санның процентін табуда бізге 100%-ке тең өрнек беріледі. Міне 100% ол 30-ға тең деп беріліп тұр. Ал мынау бөлігі бойынша, проценті бойынша санды табуда мына 100%-іміз міне 100% ол бізге белгісіз болады деп айтқанмын. Міне дәл сол нәрсені орындап шығардық. Үшіншісі ол бізде енді процент қатынасын табу дейді. Мектептегі спорттық үйірмелерге 70 оқушы қатысады, олардың 21 еркін күреске қатысады. Мектептегі спорттық үйірмелерге қатысатын оқушылардың неше проценті еркін күреске қатысады? Екі сан процент қатынасында бізге ешқандай процент берілмейді. Мына екеуінде мысалы бірінші мысалда 40% беріліп тұр, екінші мысалда 30% беріліп тұр. Бұл жерде ешқандай бізге процент берілмейді, екі сан беріліп тұр. Сол арқылы бір-бірінің қанша процент екенін анықтауымыз керек. Бұл жерде барлығы бізде үйірмеге, спорттық үйірмеге 70 оқушы қатысады, сондықтан бұл бізде 100% болады. Енді осы 70-тің ішіндегі, олардың деп тұр, яғни спорттық үйірмелерге қатысатындардың 21-і еркін күреске қатысады дейді. Значит, мына жерге біз 21 оқушы, ол бізде қанша проценті, соны таба салу керек. Енді оны іздейтін болсақ, x тең тура пропорция арқылы 70-ті бөлімін жазамыз. 21 көбейтілген 100. Мына мен мына 0-ды қысқартып алып, 7 мен 21-ді қысқартамыз. 3-ті 10-ға көбейтеміз. 30%. Сонда x тең бұл жерде 30%-ын құрайды екен. Яғни 21 еркін күреске қатысатындар, спорттық үйірмелерге қатысатындардың 30%-ын құрайды екен. Осылай біз проценттерге берілетін өз үш түрлі есептің үшеуін де біз пропорцияны пайдалану арқылы шығаруға болады екен.